Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Әсем. Бүгін сіздермен оқтау мен жаюды қажет етпейтін, жұмсақ болып шығатын балды тортын дайындайтын боламыз. Өте ерекше дайындалады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Қажетті заттар: ұн, жұмыртқа, сода, қант, бал және сары май қажет болады. Қызып тұрған пешіміздің үстіне ыстықты көтеретін ыдысымызды қоямыз. Видеода көрсетілген заттардың барлығын салып шығамыз. Сары майымызды салып, оның үстіне өлшеп алған қант және де балымызды құямыз. Ыдысымызды бірден қызып тұрған пешіміздің үстіне қойған дұрыс. Қайнап тұрған судың үстіне барлық заттарды ерітіп алуды кеңес етпеймін. Бірден ыдысымызды қызып тұрған пештің үстіне қойып, барлық заттарды жақсылап ерітіп араластырған дұрыс болады. Қажетті заттардың барлығын араластыра отырып ерітіп аламыз. Міндетті түрде араластырып тұрған дұрыс, себебі құрамында қант, мед бар. Ол күйіп, асты жабысып қалатын болады. Осылай үздіксіз араластырып тұратын боламыз. Барлығын жақсылап ерітіп араластырғаннан кейін үстіне бір шай қасық содамызды саламыз. Міндетті түрде араластырып тұрған дұрыс, себебі соданы салғаннан кейін біздің массамыз көтерілетін болады. Егерде араластырмай қоятын болсаңыздар, ол масса көтеріліп, жан-жаққа төгіліп кететін болады. Үздіксіз араластыра отырып, астындағы қызарған бөліктерін байқайтын боламыз. Видеода сіздерге байқалып тұр деп ойлаймын. Астыңғы жағы қызарып, үсті көпіршік болып тұр. Сол себепті осындай асты қызарғанға дейінге массаға дейін араластыратын боламыз. Бірден отымызды сөндіріп, астынан алатын боламыз. Осындай масса болып шығады, қызарып. Дайын болған массамызды құрғақ ыдысқа ауыстырып алған дұрыс, себебі біздің ыдысымыз әлі ыстық болғаннан кейін ол массамыздың түрі өзгеріп, асты жабысатын болады. Сол себепті бірден құрғақ ыдысқа ауыстырып алған дұрыс. Келесі жұмыртқамызды кезекпен бір жұмыртқадан сала отырып, жақсылап үздіксіз араластыратын боламыз. Құрамында мед, қант болғаннан кейін жабысқыш болады. Сол себепті тағы да айта кететіні, міндетті түрде басқа ыдысқа төңкеріп алған дұрыс біздің массамызды, себебі асты жабысып, бізде дұрыс масса шықпай қалатын болады. Келесі өлшеп алған ұнымызды салатын боламыз. Бізде өте сұйық масса шығуы қажет, қою емес, сұйық масса болу қажет. Әр ұнның тығыздығы әртүрлі болғаннан кейін ұн көп мөлшерде немесе аз мөлшерде кетуі мүмкін. Сол себепті сол жағын қадағалаған дұрыс. Описаниеде жазылған ұнның грамын бірден салып жібермей, міндетті түрде бөліп салғандарыңыз дұрыс. Видеода көрсетілгендей осындай сұйықтық болуы қажет. Мен асығыс болғандықтан барлығынды бірден салып жіберіппін. Сіздер менің қателігімді жасамаңыздар. Менің тестам сәл қою болып қалды. Сол себепті қою қылмай сұйықтау қылғандарыңыз дұрыс болады. Егерде қою болатын болса, сіздердің пергамент қағаздарыңызға дұрыс жабыспай қалатын болады. Егерде сәл сұйықтау болатын болса, пергамент қағазына оңай жағылып, біздің тестамыз жұқа болып пісіп шығатын болады. Менікі видеода көргендеріңізде сәл қою болып қалды. Сіздерге бұл қателікті жасамауларыңызды сұраймын. Осы дайын болған массамызды 3 ас қасықтан біздің табамызға құйып шығатын боламыз. Менің табам орташа көлемді форма, қатты үлкен де емес, қатты кішкентай да емес форма. Осылай пергамент қағазына жан-жағына формамыздың өлшемімен жағып шығатын боламыз. Осы тестамен үлкен көлемді балды торттын жасай аласыздар. Егерде үлкен көлемде жасағыларыңыз келсе, осы өлшеммен жасап көріңіздер. Енді пергамент қағазымызды формамызға үстіне қойып, 170 градуста 7 минуттай пісіріп аламыз. Менде 4 дана корж шықты. Бұл тестадан 6-7 дана корж шығады.
Егер де сіздер тесталарыңызды сұйық қылып жұқа етіп жаятын болсаңыздар, сіздерде 6-7 дана корж дайын болады. Енді өте оңай кремін дайындаймыз. Егер үйде қаймақ болмаған жағдайда сары майымызды, яғни сливочный майымыздың үстіне сгущенкамызды салып, осындай миксердің көмегімен жақсылап түйіршік қылмай араластырып шығамыз. Кезекпен осылай біздің тесталарымыздың үстіне жабып шығатын боламыз. Барынша кремнің көптеу болғаны жақсы, сонда сіздердің корждарыңыз жұмсақ болып шығады. Балды тортымыз дайын болғаннан кейін шамамен 3-4 сағатқа тоңазытқышқа салып қойсаңыздар дұрыс болады, немесе бір түнге салсаңыздар да өте жұмсақ болып шығады. Мінекей менің тортым дайын болды. Қонаққа, үлкен отбасыларға арналған осындай үлкен көлемді балды тортын жасауға кеңес етемін. Егер сіздерге рецепт ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.